Көктем гүлімен отбасы ана нұрымен көркем. Шаһар басшысы Бақытжан Орынбековте әйелдер қауымын құттықтап ізгі тілегін жеткізді. Жүздері нұрға, құшақтары гүлге толған арулар қала әкімімен еркін әңгіме өрбітіп, пікір алмасты. Руханият және тарихтан орталығына барып қайтқан әріптесім Қасымжан Байкөшіков әңгімелесін. Салтанатты жиынға мерім мен шапағатты, ізгілік пен ұлағатты бойына жинаған аяулы аналар, өмірдің мәні мен сәні болған әсем арулар жиналды. Бүгінде қазақ қыздары қоғамның барлық саласына еркін араласып, тамаша табыстарға қол жеткізіп келеді. Сіздерге зор денсаулық тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Әйел азаматтар тек қана отбасының емес, мемлекеттің де берекесі. Қазір біздің әйел азаматтарымыз қай саланы алсаңыздар да, сол салада өздерінің еңбегімен, белсенділігімен көзге түсіп жатыр. Ардақты аналар, аяулы арулар, сіздерді шын жүрегімнен 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Бүгінде тараздықтардың 52%-дан астамын әйелдер құрайды. Мемлекеттік қызметте, кәсіпкерлікте, білім беру, денсаулық сақтау салаларында жемісті еңбек етіп жүрген нәзік жандылар жетерлік. Қазір Тараз қаласында 12 мыңнан аса алтын және күміс алқа иегерлері бар. Сіздерге менің тілейтінім, еңбектеріңіз жемісті болсын, жеңісті болсын. Алла сіздерге күш, қуат, қайрат беріп, абыройлы болыңыздар. Аман болыңыздар. Аман есен болыңыздар. Еңбегіңізге үлкен рахмет. Рахмет сіздерге де, рахмет менің еңбегімді бағалап. Аналар қауымына құрмет жалғаса бермек. Қасымжан Байкөшеков, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат.